Саламатсыздар ма, құрметті достар, сіздермен бүгін математика сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ортақ көбейткішті жақша сыртына шығару. Соған байланысты үш мысалды келтірдім. Әр қайсысын жеке-жеке шығарып көрсететін боламын. Бірінші мысалымыз бұл ең қарапайым мысал. 3x-қа қосамыз 3y-ді. Ата айтып тұрғандай, ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығару деп тұр. Екеуіне де ортақ ол 3 деген сан болып тұр. Соған байланысты мен мына 3 деген санды жақшаның сыртына шығарып жіберемін де, жақшаны ашатын боламын. Міне. Енді ішінде не қалады? Мына жерде x қалады. Сол x-ті жазамын. Және таңбасы бар, плюс. Соны жазамын. Және де 3-тің жанында y бар. Сол y-ті қоямын. Сонда міне жақшаның ішінде x плюс y қалды, ал жақшаның сыртында 3 қалды. Енді бұл жақшаны қайтадан ашатын болсақ, мына 3-ті x-қа көбейтемін, сонда 3x қосылған. Осы 3-ті y-ға да көбейтемін, сонда 3y болады. Міне сондағы бізде бастапқы жауабымыз шықты. 3x қосылған 3y. Келесі есепте дәл солай, бұл жерде ортақ көбейткіш болып тұрған а плюс в. Екеуінде де бірдей, сол себепті а плюс в-ны жақшаның сыртына шығарамын. Енді жақшаның ішінде не қалады? Бұл жерде 2x. Таңбасы плюс болып тұр. Және де а плюс бұның жанында 2y бар. Сол 2y-ді жазамын. Міне, жақшаның ішінде сонда 2x плюс 2y, ал жақшаның сыртында а плюс в. Бұл да жақшаның ішінде тұр, бірақ есептің берілгеніне байланысты ол бізде ортақ көбейткіш болып есептеледі. Енді жақшаның ішінде қалған 2x плюс 2y бар ғой. Сол сандарда да ортақ көбейткіш бар, иә? 2 деген сан екеуінде де бар. Сол себепті онан да біз жақшаның сыртына 2-ні шығарып жіберетін боламыз. Ол үшін өзімізге ыңғайлы болу үшін 2x плюс 2y-ді бірінші жазып алайық. Ал одан кейін а плюс v-ны жазып алайық. Міне. Бізге ыңғайлы болды. Көрдіңіздер ме? Енді тең 2 деген санды жақшаның сыртына шығарып жіберемін де, жақшаның ішінде x және y қалады. Соған байланысты x плюс y деп жазамын. Ал мына жерде тұрған а плюс бұны сол қалпы жазып қоямын. Міне есебіміздің жауабы 2 жақшаның ішінде x плюс y көбейтілген жақшаның ішінде а плюс v. Келесі үшінші мысалымыз дәл осындай, бірақ ол жерде а және 3v жақшаның сыртында болып тұр. Бізге ортақ көбейткіш бұл 2x минус 2y болып тұр. Соған байланысты 2x минус 2y-ді мен жақшаның сыртына ортақ көбейткіш ретінде шығарып жіберемін. Ал жақшаның ішінде а және 3v қалады. Таңбасы ортасында плюс болып тұр. Бұл жерде де дәл солай, 2x минус 2y деген жерде екеуіне де ортақ не бар? Міне, екеуіне де ортақ 2 бар. Сол себепті мына жерде де екеуіне де ортақ 2 болды. Сол кезде біз 2-ні жақшаның сыртына шығарып жіберген едік. Бұл жерде де 2-ні жақшаның сыртына шығарып жіберіп, жақшаның ішінде x минус y-ді қалдырамын да, ал жақшаның яғни ең сыртында бұл жерде а плюс 3v қалған еді. Соны жазып қоям. Міне біздің есебіміздің жауабы 2 жақшаның ішінде x минус y көбейтілген жақшаның ішінде а плюс 3v болды. Міне біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Алдағы уақытта да осындай сияқты тақырыптағы есептерді және де басқа да тақырыптағы есептерді көрсететін боламын. Сол себепті менің каналыма тіркеліңіздер, каналымды жоғалтып алмаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.